Баршаңызға қайырлы күн, достар! Каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі маскамызға осы екі зат қана қажет: аспирин және 2 ас қасық қатық. Бұл маскамыз бетті ағартып қана қоймай, күн сәулесінен түскен қара дақтарға да пайдасы өте зор. Ең алдымен 2 аспиринімізді жақсылап езіп аламыз. Осылай ұнтақ болғанша езіп алып, сосын оны қатығымызға салып, екеуін біріктіріп жақсылап араластырып аламыз. Осылай жақсылап араластырып аламыз. Бұл масканы аптасына 2-3 рет кешкісін жағуға кеңес беремін. Осылай бір келкі бетімізге жағып алып, 20-25 минут бетімізді ұстап, жуып тастаймыз.